президент қасым жомарт тоқаев қытайға мемлекеттік сапар аясында бірқатар алпауыт компанияның басшыларымен кездесті көрші елдің өкілдері қазминерал кәсіпорнымен бірлесіп қазақстанда мыс балқыту зауытын салуды жоспарлап отыр сондай ақ шымкент мұнай өңдеу зауытының өндірісті қуатын арттыру қазақстан қытай мұнай құбырының өткізу мүмкіндіктерін күшейту мәселелері қарастырылды жаңартылатын энергия көздері саласындағы жобаларды іске асыру жайы да талқыланды хуавей мен қазақстан темір жолы ұлттық компания өкілдері теміржол желісін цифрландыру және жаңа технологияларда пайдалану жөніндегі бірлескен жобаны іске асыру жоспары пысықталды мемлекет басшысы хуавей ақпараттық коммуникациялар технологиялық академиясының базасында it технология саласы бойынша білікті қазақстандық мамандарды даярлау жөніндегі жобаны жүзеге асыруды құптады